Ал Боливия мен Чилиде қырғи қаба қылған жер дауы әлі бітер емес. Боливия батысындағы көршісіне қатысты шағымды Гаагадағы Біріккен Ұлттар Ұйымының жоғарғы сот органына табыстады. Ал халықаралық сот аталған арызды әрі қарай қарастыруға шешім қабылдаған. Ғасырлық дауға айналған мәселенің мәнісін Ернат Қашқынов тарқатсын. Даудың басы қойнауы түрлі минералдарға бай Антофагаст аймағына байланысты өрбіді. Бұл жер 1879 жылға дейін Боливия құрамында болған. Осы жылы Чили әскері соғыс ашып, 4 жылға созылған қырғыннан кейін аталған аймақты жаулап алды. Тынық мұхитының 400 шақырымдық жағалауын алып жатқан 20 мың шаршы шақырымдық аумақта селитра мыс кені мол. Сонымен қоса бұл өңір бағалы тыңайтқыш құстың саңғырығына сыңсып тұр. Бірақ ең маңыздысы бұл Боливияның тынық мұхитына шығатын жалғыз өткелі болатын. Халық пен мемлекет атынан Біріккен Ұлттар Ұйымының халықаралық соты қабылдаған шешімге үлкен ризашылығымды білдіремін. Боливия елін тынық мұхитына шығу жолындағы дербестікті қайтару үшін қайтпай күресуге шақырамын. Боливия ешқашан берілген емес, берілмейді де. Ал Чили басшылығы сот шешімімен жалпы келісетінін жеткізді, бірақ ел президенті Чили үшін ел аумағының тұтастығын сақтау әрқашан басымдықта болатынын ескертуді ұмытпады. Чилидің Боливиямен арада жер аумағын немесе шекарасына қатысты шешімін таппаған ешқандай мәселесі жоқ. Біздің қорғанысымыз халықаралық тәртіпке және шекаралардың тұрақтылығы мен қол сұқпау туралы келісімдерге негізделген басты қағидаттарға сай құрылған. Боливия аталған шағымды 2013 жылдың сәуірінде берген, ал Чили бүгінгі шешім шыққанға дейін бірнеше наразылық хатын жолдады. Бірақ Гаагадағы халықаралық сот олардың бұл талабын қуаттамай, шағымды қарауға жетті бұйғарған. Енді құдайы көрші әрі діни сенімі жағынан бір-біріне бауыр Боливия мен Чилидің жер дауына халықаралық сот төрелігі айтатын болады. Ернат Қашқынов, Әсет Толыбаев, 24 KZ.